Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі видеода біз массивтегі ең үлкен, яғни максимум санды табатын бір есепті шығарамыз. Сұрақ өте белгілі шығар деп ойлаймын, атынан да белгілі массивтегі максимум. Яғни бір бізге лист тізім беріледі, сол тізімдегі ең үлкен санды тауып алу керек. Бүтін сандар массивге енгізіледі, олардың ішіндегі ең үлкен табыңыз. Бірінші тестіміз 3 ұзындықты бір массив берілген, 1, 2, 3 сан берілген кезде бізге 3-ті берген. Екінші тестімізде болса бізге 6 ұзындықты бір массив берілген, 5, 3, 8, 6, 9 және 7 бар. Бұл жерде ең үлкен сан 9 болған үшін бізге нәтиже 9 деп берілген. Енді біз көргеніңіздей бұл жерде бізге баста массивтің ұзындығы беріледі, онан кейін болса массивтегі сандар енгізіледі. Ол үшін біз кәдімгідей n inputпен бастаймыз. N тең болады int, онан кейін input. Екіншісі болса біздің листіміз көбінесе A деп құрастыратын еді. A тең болады, не дейміз? List, онан кейін map, онан кейін болса баста int, яғни біз деген бүтін сандарды қабылдаймыз. Кейін болса input жақша, яғни split деп қолданатын едік. Split деп қолданатын едік. Енді болса біз не істейміз? Біз кодымызды жазуымыз керек. Бұл тек қана массивті қабылдау үшін еді. Оны алдыңғы видеоларда көре аласыздар жалпы. Енді біз массивімізді қабылдадық. Массивімізді қабылдағаннан кейін біз үлкен санды деген сақтап қоюымыз керек. Үлкен санды қалай сақтаймыз? Ең бірінші біз деген жоғарыдағы бірінші тесттегі сандарды зерттейік. Бізге 3 ұзындығында мысалы массив келген 1, 2 және 3. Бұл 3 ұзындағы массивті біз деген бір max немесе тағы b дегендей бір array'ге, array деп кешіресіздер, бір айнымалыға сақтай аламыз. Қалай? Қазір сақтай аламыз. Мысалы, A деген немесе B деген бір айнымалымыз болсын. B деген айнымалымыз болсын. Бірінші немесе екінші біріншіден үлкен болған кезде немесе қай біреу үлкен болса, B соған тең болсын. Мысалы, екеуін теңестіреді, 1 мен 2-ні теңестіреді. Бұл жерде 2 үлкен, онда B қаншаға тең? B баста 2-ге тең болады. B баста 2-ге тең болады. Ал екінші рет болса, 2 мен 3-ті теңестіреді. B бұл рет неге тең болады? B бұл рет болса 3-ге тең болады. Яғни біз осындай бір код жазуымыз керек. Ал екінші деген кодымызды зерттейік. Екінші тестімізді кешіресіздер. 5, 3, 8, 6, 9, 7 дейді. 5, 3, 8, 6, 9 және 7 бар. Бізде бұл жерде 5 менен 3-ті теңестіреді баста. Онда не болады? B бізде ең баста 5 болады. Неге? Себебі 5 3-тен үлкен. Екіншіде болса, екінші теңестірген кезімізде 3 пен 8-ді теңестіреді. Бұл рет B 8-ге ауысады. Неге? 8 3-тен үлкен. Негіз бұл жерде 3-тен үлкен болмау керек, бізге 5-тен үлкен болу керек. Яғни алдыңғы макстан үлкен болу керек. Онда не? Бұл жерде мысалы кодымыз ауысты екен. 2 санды емес, макстағы сан менен тізімдегі санды деген теңестіреміз. Яғни 5 менен 8-ді, яғни B5 менен 8 теңестіруіміз керек болды. Онда деген бұл жерде B-мыз неге 8-ге тең болады. Себебі макстан үлкен болу керек. Бірінші сұрақта, яғни бірінші тестті зерттегенімізден аз ғана кодымыз енді ауысты. Екіншіде, яғни үшінші санға өтті. Бұл жерде енді сан санмен кетеміз. Яғни біздің айнымалымыз 0 берсек болады. B деген айнымалымызға 0 берсек болады. B деген айнымалы емес, бұл жерде max деген айнымалы қояйық. Себебі max деген айнымалымыз максимум сан деген мағынада қолдансақ болады. Максимум санымыз ең баста 0-ға тең болсын. Ондан кейін 0 мен 5-ті теңестіреді. 5-ті өткізеді. Неге? Себебі 5 үлкен. 5-ті өткізеді. Бұл жерде даже мына жерге қояйық. 5-ті өткізеді. Ал 3 пен 5-ті теңестіреді, 5 қалады, ауыспайды. Ондан кейін 5 пенен 8-ді теңестіреді. Бұл рет 8 үлкен болған үшін максымыз біздің 8 болады. 8 менен 6-ны теңестіреді. 8 6-дан үлкен болған үшін біздің максимум санымыз 8 болып қалады. 8 менен 9-ды теңестіреді. Бұл жерде үлкен қай біреуі 9. Онда максимумымыз біздің айнымалымыз 9-ға ауысады. Енді 9 мен 7-ні біз деген теңестіреміз. Бұл жерде 9 үлкен болған үшін біз тағы 9 болып қалады. Яғни біз осылайша бір шешім қабылдауымыз керек. Екінші тестіміз көргеніңіздей бірінші тестке теңестіріп көргенде екеуіні, екінші тестіміз деген бізге пайдалы болды. Сол үшін сұрақты оқыған кезіңізде немесе есепті оқыған кезіңізде әмеше есіңізде болсын. Тесттерде қанша көп болса, қолыңызда қанша көп тест бар болса, соған қарай барлық тесттерді зерттеп көріңіздер. Енді біз кодымызға өтейік. Баста онда не дейміз? Max деген бір айнымалы белгіміз керек. Max 0-ға тең болсын. Яғни max бір 0-дан бастайды. Себебі көбінесе біздің тесттерімізде оң сандар берілген. Енді for I in range, яғни for I in range қолданамын. Неге? Әрбір листтегі, әрбір, яғни тізімдегі әрбір элементті мен зерттеуім керек. Max менен теңестіруім керек. Сол үшін әрбір болған кезінде әмеше ұмытпаңыздар, for циклін қолданамыз. For I in range ұзындығы не болады? Әрине n болады. Жоғарыда берілді. Енді if дейміз. If max кіші болса a i-ден. Яғни біздің a деген бір деген неміз бар, тізіміміз бар. Оны мен сізге көрсетіп кетейін. Мысалы, a тең болады, не болады? Біріншісі a 0 болады. Дұрыс емес пе? A 0. Екіншісі мысалы a 1 болады. Сондай деген біздің деген листіміз тағы деген жалғасып кете береді. A 2 дегенде. Бұл жерде біздің деген листіміз тағы жалғасып кетеді. Егер біздің a 0-ымыз макстан, яғни 0-дан үлкен болса, онда не істеуіміз керек? Біздің max тең болады a i-ге. Яғни біз maxты 0-дан a 0-ыншыда тұрған, яғни осы жерде тұрған санмен ауыстыруымыз керек болады. Егер ондай болмаса, яғни максимум a i-ге тең болса, немесе максимум кіші болса, a i-ден онда не болады? Else max ауыспайды. Яғни max тең болады max. Бұл екіншісі қай жерде болады? Екіншісі мысалы біз деген қолымызда не бар еді? Мысалы 5 бар еді. 5 3-тен үлкен. 5 3-тен үлкен, онда 5 болып қала береді. Яғни максимум санымыз ауыспайды. Немесе мына жерде 8 6-дан үлкен бе? Иә, үлкен. Онда 8 болып қалады. Яғни 6-ны бұл жерге енгізбейді. Else бізге соң үшін керек болады. Енді біз ең соңғы не істеуіміз керек? Print max деп жазуымыз керек. Яғни бізге соңғы енгізілген санды енгіз, яғни шығар, кешіресіздер. Бұл жерде шығар дейді. Енді біздің кодымыз қателеспесем осымен аяқталды. Біз сақтаймыз және жүргізейік. Жүргізейік. Ең бірінші тестіміз не еді? 3, 1, 2, 3 еді. 3, 1, 2, 3. Көргеніңіздей бізге 3 деп шығарып берді. Екінші тестіміз қандай? 6 еді. 6 мен бастайды. Онда не істейміз? 6, 5, 3, 8, 6, 9, 7 дейміз. Көргеніңіздей бұл жерде де бізге 9-ды шығарып беріп тұр. Яғни біздің жазған кодымыз дұрыс болып тұр. Бұл кодты өзіңіз тағы бір рет зерттеп көрсеңіздер болады. Жалпы бірақ деген for және if және тізім қолдандық. Тізімдегі элементтерге қалай жетуді қолдандық. Бұндай сұрақтар, бұндай есептер көп шығады. Неге? Мысалы, элементтегі максимум санды табыңыз, элементтегі минимум санды, элементтегі, мысалы, қалай десем, 11-ге бөлінетін санды табыңыз дегендей есептер Алдымызға көп шығады. Сол үшін бұл видео сізге деген өте пайдалы болған шығар деп ойлаймын. Келесі видеоларды көріскенше, қош сау болыңыздар.